Әсет Кумратова, Ноғай Ерші, Ресей Федерациядың халқ артисті феномен. Феномен дегенім, еш біруге ұсаман, өмірлерді біргері туатан, әлемет, сейірлі, атын даңқпан айттырған адем. Оны тек туған Қобан ерінде туыл, Дағыстан Республикасында да бек сыйлайдылар, даңқтың тағына бейік көтереділер. Соның үшінде Әсет Сулейман қызы Кумратовадың мерекелік кешілігі Махачкалада орыс драма театрының ярасықлы меканында йоғары дережеде озғарылды. Ең бастып, өз құтлау сөздерін Әсет Кумратова Дастанның маданият министрінің орынбасары Мурат Гаджиев айтты. Юбилейный вечер народной артистки Российской Федерации. Министерство культуры долгие годы, я знаю, насколько это высокое звание и насколько сложно и трудно бывает добиться, чтобы это звание человек получил. Асият Сулейман действительно долгие годы работал на благо нашей республики. Она работала в хоре гостелерадио компании «Дагестан», работала в Дагестанском государственном хоре, сейчас работает в хоре театра оперы и балета республики. И ее заслуга в том, что она с детства исполняла ногайские обрядовые песни. Она сохранила и развила все многообразие ногайской культуры. Она показывала культуру Дагестана за пределами Республики Дагестан и за рубежом. Сахнаға бірінші шешекейлерді Әсет Кумратовадың аяғасына салдылар. Айтып озба керек, бұл еші Әсет Сулейман қызын шешекейлерге орадылар. Дағыстанның Ноғай районының башысының атыман Әсет Кумратова, елі ораларын оның орынбасары Баймағамбет Ярлыкапов айтты. Әсет Кумратова өмірін Ноғай халқына ем оның ер байлығына бағыслаған. Ол ерман туып өскен. Ол өзі айтқанымын Әсеттің әйелінде бәрі де ерлайтан әділер. Оның анасы, атасы, ағалары, інілері. Соның үшін қыз ұста ерші болғаны сейір туыл. Әлемет басқада. Ол әліде бек яс адем болып, орта өмірлерді ерланған Ноғай дастанларды сахнадан ерлап басылан. Ол бізім соңнан келген ершіларға, емсаз алатшыларға бірінші үлгі болған. 1991 жылда Кремль сарайында Ресейдің халық артисті деген биік атты алғаннан соң, ол бұл меканда Шалгиіздің өлімсіз сөздерін ерлаған. Бұл меканда бұл заманға дейін еш біреуді ерламан дегенлер Әсетқа. Ол өзі болса, орта өмірлерде бұл сарайда айтылған Ноғай билер ұлтырғанын есіне алған болар. Бүгінлерді Әсет Кумратова Дағыстанның опера ем балет театрының солисті. Соның үшін ең бірінші болып, оны іс елдасылары құтламаға келгендер. Многоуважаемая Асият Сулеймановна, разрешите мне от имени председателя Народного собрания Республики Дагестан Хизри Исаевича Шахсаидова от своего имени поздравить вас с вашим юбилеем. Пожелать вам крепкого здоровья, долгих лет жизни и успехов в вашей творческой работе. И хочу сказать огромное спасибо, Асият Сулеймановна, что вы есть у нас, у нашего народа. Это для нас очень большая, огромная честь. Туған Қобан ері Әсетті бірде мұтпайды. Оны құтлама юк қардашылары елғанлар. Вот родные мои, родной брат мой Азамат. Қарашай Шеркеш Республикадың Ноғай районының башысы Рустам Кукаев Әсет Сулейман қызына туған ерінен құтлауларды, ем елі йорауларды еткерген. Әсет Сулейман, вы гордость наша. Долгих лет жизни вам. Мы просто... Меня эмоции переполняют, и я очень рад находиться на вашем юбилее.
Өзінің ұзақ өнершілік yolында Асет Кумратова Дағыстанның түрлі зейінлі коллективтерінде құлық еткен. Айтылған Дағыстан ансамблі бүгін оны сыйлап келген. Асет Кумратова Дағыстан Республикасында еңді сыйлы бекелердің бірісі. Емоға иконсы беріп, Дағыстанның бекелерінің союзының башысы Интизар Мамутаева бұл союздың орденін сауғалады. Действительно, сегодня праздник у нашего нагайского народа, у дагестанского народа. Праздник сегодня начался с открытия выставки нашего незабвенного художника, философа, публициста Серожгина Батырова. И продолжается этот праздник чествованием народной артистки Российской Федерации, нашей славной дочери Дагестана Асият Кумратовой. С праздником вас, дорогие друзья! Көп елдерден бербетін Асет Кумратова үкімет телерадиокомпаниядың хорында Дағыстанның саулай мілетлерінің тілдерінде ерлаған. Сосы икон коллектив бүгін Асеттің туған ноғай тілінде ол ерлаған ерді бұ биік сахнадан естірді. Мерекешіге сый беріп Ерлан Атан мың ел яша дейін ерзаңырады. Әлбетті Асеттің үрегіні еңді юық ісі болып деген ол ноғай өнершілік коллективлер. Бірінші болып сахнаға ноғай саз алатылар өкімет оркестрі шықты. Оркестрдің башысы Бекмурза Құдайбердиев Асет Кумратоваға өз разылығын білдірді. Асет Сулейманов всю свою сознательную жизнь посвятила своему народу. Преданно служила избранной профессии. Вы, Асет Сулейманов, первая нагайская певица, открывшая дорогу на большую профессиональную сцену. С вашим именем, Асет Сулейманов, связаны расцвет и развитие песенной культуры. Оркестрдің солисті, Дағыстанның сыйлы артисті Зульфия Аджигеримова Асет ерлаған ақ қу деген ерді ерлап естірді. Bye.
оркестрінің түзілуіне де Асият Құмратова икон үлісін қосқан. Сөлімінде түрлі саз алатларды ойнайтан яслар, ерлайтан қызлар, бәрісі де Асият Құмратовадың ярық үлгісінде тербияланғандар. Айланай фольклор этнографиялық ансамбльді Асиятқа бек яқын. Недесі Асият Құмратова оның бірінші солисті болған. Аштархан Ноғайларға бірінші кері 1987 жылда барған. Дағыстанның сыйлы артисті Айгүл Жұмағұлова, Дағыстанның халық артисті Фатима Нұрлыбаева, Асияттың тербияланушылары, оқушылары. Махачкалада яшаған яс ершыларды қолтықлап, Асият Сүлейманов қызы биік емкен сахнаға шығарған. Соның үшінде олар бүгін ұсталарының алдында басларын иеділер.
Дағыстанның үкімет Ноғай театрының актрисасы Саида Келдасова Фарида Сидахметова язған «Халқ анасы» деген толғауды оқиды. Я Аллам, Құдайым, көп теңірім, Юзімнен ағыстып ақ терім, Көзімнен иілтіп көз ясым, Мен тілеймін. Сақла, сақла ұясын халқымның. Сен сақла елімді. Дүнияда сен сақла тілімді. Өмірлер таянған дінімді. Сен сақла ағамды. Інімді, баламды сен сақла, Құдайым. Қайраттан сен айырмадайым. Бұ елде, бұ ерде өксізілей сен қалдырма халқты, Құдайым. Халқ анасы деп мағабосына айтпағанлар. Анамнан емген алал сүтімін тілеймін. Сақла, сақла менің халқымды, Ноғай ерімді. Сақла оның аспанын, қырын ем суын, ян-януарын. Бер менің балаларыма терен ақыл, емкен юрек, дәулеттен, Құдіреттен айырма. Бірлік, ем аманлық бер халқыма. Халқым менің, әзіз халқым. Көп қиындықлардан өттік біз. Он сан Ноғай. Онауында жоқ еттік. Елімізді, ерімізді, сәбилерімізді жоқ еттік біз. Өмірлерден сақлап келген әдетлерімізді, тілімізді де жойтпаға тұрымыз. Халық болып қалар үшін бізге тек бірлік керек. Сол бірлік бізді ендігісі шашыраудан құтқарар. Едіге дей, яслар тұссын халқымда. Қырқ туыл, сансыз болсын бәтірлері. Абырайлы болсын аналары. Нәсіплі болсын қызлары. Тек бірлікте біздің күшіміз. Бірлікте болыңыз. Бірлікте. Әсет Құмратова, вот сегодня монолог халық анасы. Она действительно біздің халықтың анасы. Не только моя, не только с рождения, не только Кошамбета и Кошарет. Она каждому из нас пыталась всегда помочь. Никогда не оставляла без внимания. Никогда мы не терялись в толпе, мы все время были у нее перед глазами. Я никогда не забуду, когда я еще совсем молодой, начинающим поэтом, еще газета «Ленин Йолы», кажется, это 91-й год был. Вышла моя поэма «Бугунгурская Кадмгаркуна. Один день из жизни современной женщины». Это был субботний выпуск. В воскресенье мне приходит телеграмма. В этой телеграмме было всего два слова. «Спасибо за поэму». Вот Асият Сулейман мне там, 20-летней, там, 25-летней девочке, с высоты своего полета оказала такое внимание. Вот как после этого
не оправдать надежд. И я думаю, что каждый вот из этих молодых людей в ансамбле Айланай, в оркестре, мы все всю жизнь пытаемся, надеемся оправдать доверие наших старших и в первую очередь такого великого человека, как Асият Кумратова. Я думаю, что тот вклад, который она сделала в ногайскую культуру, это непосильный, неподъемный вклад даже не для одного мужчины. Ты великая женщина, Асият Кумратова, великая дочь своего народа, и ты великий сын своего народа, потому что мужские дела вершила всю жизнь, вела себя как настоящий батыр, пусть в женском обличье. И хочу прочесть «Ты дочь степи», посвящение степи и тебе. Мой мир – дыхание степи, что от забот черна. Весною пыль и летом пыль, а осенью дожди, но свой порог переступив, останусь я верна крутым ветрам, что гнут ковыль, рождая миражи. Мой мир – цветение степи. Когда от долгих снов она проснется, окропит лицо свое росой, и в травы косы распустив, оденется весной. Румянец маков озарит наряд ее простой. Мой мир – бессмертие степи. Неповторимость дней, седая вечность тех дорог, что меж полей бегут, незащищенность тишины и таинство огней, манящих вдаль, и никогда они мне не солгут. Точно так же, как ты своей степи не раз в жизни и своему народу не лгала. Асият деген ярық ат Дағыстанда бек сыйлы. Расул Гамзатовтың «Асият» деп аталған поэмасы бойынша салынған балеттен үзік бүгін бізім Асият Кумратоваға бағысланады. Кешіліктің соңында Асият Кумратова ұлтырған тағынан түсіп, елған халқы өз разылығын білдірді. Бүгін зал тек ноғайларға туы, Дағыстанда яшайтан бәрі мүлетлердің елшілеріне де толған еді. Спасибо вам огромное. Я не знаю даже, вот растерялась. Обычно я всегда могу говорить вам на родном языке, правда? Не на русском особенно, я имею говорить, наверное. И, а сейчас вот растерялась, там тоже сидела, плакала, ну, все у меня трясет внутри от того, что вот столько, оказывается, меня любит. А я всегда такая. Спасибо вам. Әлбетті бәрі елғанларды Асият Кумратовадың еш біреуге ұсамаған заңыран дауазын естпе ауас болдылар. Ем бізім айтулы бекеміз елғанларды разылады.
зал тұрақ алып, ұзақ им үгірілдеген қол соғыларымын мерекешіді ұзғарды. Саға зондайды разылық сөздерін айтты. Қайдай мұны көңіліңде, қайдай сезімлер тудылар, сосы байрам бариятырған емінің соңына келген заманда. Менім халқымның, ноғай халқының нәсібі өскөндей айлақ ойлаймын. Нешік со ноғайды біраз көтермеге керек. Бірлік керек ноғай халқа. Тілді білмеге керек. Тілді таслайдылар, сөйле, білмейділер, көп балалар. Ноғай халқымды айлақ мен сүйемін. Не айтайым? Ноғай болып тұлғамын. Мен өзімнің халқымды сүймеген болсам, халқты да басқа бір милетті де сүймес едім. Өзімнің халқымды сүймін, оны соң басқа халқыларды енді. Алла мұрадыңызды берсін, ноғай халқым өскөндей Аллах етсін. Он бала табылғандай, әр қатында яс адамлар өстірсін ноғайдың санын. Ене мен кеткен заманда анаң қарап сүймегендей Аллах етсін сізге. 100 жыл яша. Бұл мерекедің алдында біз әлі теректі мектепте Әсет Құмыратованың юқ әдемі, қимасы, 20 жылдан артық заманды Ноғай районының мәдениет бөлігін башылаған Ресей Федерацияның сыйлы мәдениет құлықшысы Нарбике Арсланқызы Муталапованмен жолығып, ол бізге Әсет Сүлейманқызы қайдай күшті болған ақынды хабарлады. Нарбике Арсланна, ең басты біз мұны икон себеппен келгенбіз. Сыраждин Батыровтың икон көрсетуі, Әсет Құмыратованың 80 жылдық мерекесі, сосы әдемнер, біздің халықтың бақытында, яшауында қайдай ұз қалдырғандар, соны ақында ең басты айтсаң екен. Екі яқшылық бір қосылып келген ол оңған болды. Екеуі де апрельде туған. Әсетіміз біздің Ноғай халқының юлдызы, ярқын юлдызы, ол 1 апрельде туған. Мен оға айтам, сен, орыслар айтады, первый апрель никому не верь. Сен табиатты алдаттың, не айтам. Сен 80 ясқа көрінбейсің, неше елден берлі айтам сөйтіп. Сон үшін сен 1 апрельде туғасың, бәрімізді алдатып қойыпсың деймін. Міне бұлтыр пандемия болып, оның кеткен ел 80 затын біз ете алмадық. Тек бәрін қатынасуымын бұйыл болы атыр ол яқшылық таңла Алла бүртсі. Алла бізге әру күн берсе, емішілік берсе, соға бек заетеміз, неше күннен берілі біз соңымын кәріліп үйіріміз. Ендігі ұзы қалай болар, қайтып етеріміз, оны Алла біледі. Алладан тілейміз әргешеді. Әсет қайда болса да, әсет заңғырайды. Ондай дауазлы әдем тағы йоқ. Екі қайтып йоқ. Болар ма? Белкі болар. Ол бірінші болып Народная артистка России звание алғанда, ол сонда егерлі өткір қысқай ақылы, мен оға амазонка деймін. Елсіннің қолынан со званиесін алып, в этом дворце, оға айтқандар осың, впервые вы здесь спели деп. Бір затқа да қарамай бұш, алғы ездейірлаған онда. Прогремела своим голосом, и дирижеры были там, культурады награждали. Айтат дейді бір дирижер. Какой у вас голос природный дарды? Сондай мәне берген, баға берген оғады. Әсетті бәр яшауында ноғай халқына бағыслады. Қыс демей, яз демей, үсі демей, суық демей, қайдай транспортқа да мініп, оның дәжі яқиямын мотоциклда олтырған сүйреті бар. Ол мұнда айланып концертлер көрсетіп, самолетқа олтырайықта оны елтегенлер. Мұндай халқ өліп болмайды. Сыраждиндей, Әсиеттей. Оны көп адамдар айтпаға боламын. Олардың екеуінен ақында бүгін сөз жүргеннен соң, мен олардың екеуін айтамын.